Елордада болған жол апаты кезінде зардап шеккен бір жолаушы үйіне қайтарылды. Ол алғашқы медициналық көмекке ие болғаннан кейін тілшілерімізге оқиғаның мән-жайын айтып берді. Зәуреш Өтемісова 301-ші автобустың ішінде болған. Апат салдарынан мұрны сынып, қос бірдей тізесі жараланды. Өкінішке қарай, төрт жолаушының халі әлден ашар. Олардың өмірі үшін дәрігерлер арпалысып жатыр. Айта кетейік, жол апатынан кейін 25 адам нөмірі 2-ші ауруханаға жеткізілді. Сондай қалалық нөмірі 1-ші және орталық жол ауруханасының қабылдау бөліміне түскен жолаушылар да бар. Вначале был ажиотаж, а так все, компетентные специалисты оказывают первую помощь. Бастапқыда мұнда қарбалас болды. Кейін дәрігерлер жағдайды өз бақылауын алды. Жол апаты кезінде жұмысқа бара жатыр едім. Автобус ішінде көп адам болған жоқ. Өте қатты дыбыс естілді. Есімнен танып қалдым. Көзімді ашсам, айналамда айғай-шу болып жатыр.